Саламатсыздар ма студенттер. Тарихи өлкетану пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы көне түрік жазбаларының ескерткіштері және олардың өлкетанудағы рөлі. Бүгінгі дәрісте қарастырылатын сұрақтар: бірінші, архон немесе ескерткіштері; екінші сұрақ, қазақ халқына қатысты көне жазбалар, оғызнама, қорқыт туралы Алпамыс поэмасы және басқалары; үшінші сұрақ, Қазақстан халықтарының мәдени өміріндегі орта ғасырлық жазбалардың маңызы. Бұл сұрақтар Фараби, Ұлықбек, Қыдырғали, Баласағыны, Ясауи сияқты түрік авторларының трактаттары және олардың ерекшеліктері өлкетанудағы рөлі қарастырылады. Жалпы біз бұл пәнден біз өткен тақырыпта естеріңізде болса, өлкетану жалпы Қазақстандағы өлкетанудың қалыптасуы және оның кезеңдері деген мәселені қарастырдық. Сол кезде кезеңдер бойынша айтқан кезде жалпы мағлұмат беріліп кеткен болатын, яғни ерте деректегі жазбалар, орта ғасырлық жазбалар, 18-19 ғасырлардағы жазбалар, тәуелсіз кеңес замандағы өлкетану жұмыстары және тәуелсіздіктер. Енді бүгінгі үшінші тақырыптан бастап біз әрі қарай жекелеген кезеңдер бойынша және сол тарихи өлкетанудағы маңызды дерек болып саналатын басқа мәселелерді арнайы тоқтап қарайтын боламыз. Соның бірі біріншісі беседа болады: көне түркі жазба ескерткіштері және олардың осы тарихи өлкетанудағы рөлі. Жалпы Қазақстан және Орта Азияда пайда болған жазбалар өте ертедегі. Мынадай, яғни бұл келеді, олар бірінші көне түріктің жазбалар, ол Орта Азия, Орал өңірі, Кавказ және Қазақстан халықтарының тілдері болып саналды. Одан кейін Хорезмдік, Соғдылық, Ұйғыр, Араб, Латын тілдеріндегі жазбалар болған екен. Енді осылардың ішінде осы көне түріктік жазбалар айтқымыз келіп тұр. Ерте кезеңдегі осы көне түріктік жазба ескерткіштерін сіздер білесіздер. Алғашқы кезінде оның сыры ашылмады. Скандинавияның руна жазуларына ұқсас болғандықтан бұлар бұны көне руналық жазулар деп аталып кетті. Сондықтан да сол күні бүгінгідей көне түркілердің руналық жазбалары деген атаумен кездеседі. Енді осы ескерткіштерді археологиялық зерттеулер барысында 18-ші ғасырдан бастап әр жерден ашылды. Ең алғашқы ашылған ескерткіштер бұл Моңғолия далаларында Орхон Енисей өзендерінің бойынан еді. Моңғолияның өзінде де бұл ескерткіштер кездеседі. 33 ескерткіш табылған соңғы мәліметтері бойынша Орхон мен Енисейде 85 жазба, Шығыс Түркістан және Талас бойында 12 жазба ескерткіші. Сол сияқты тіпті Ферғанада, Шығыс Еуропада да осы ескерткіштер кездеседі. Және тағы да айтып кету керек, естеріңізде болса, біз сақ қорғандарынан алтын адамды тапқан кезде Есік қорғанынан 26 таңбадан тұратын тостағандағы жазуда табылды деген болатынбыз. Бұл жазуды да осы руналық жазуларға жатқызады. Яғни осы біздің заманымыздан бұрынғы 4-6 ғасырлардағы руналық жазбалар осы өзінің мазмұн жағын 6 топқа бөлуге болады екен. Бірінші тарихи биографиялық, яғни оны деген сөз. Мұнда бұл жазбаларда жекелеген тұлғалардың, тарихи тұлғалардың өмірбаянын бейнелейді. Мысалы, мынау күлтегінің жырын айтуға болады, білге қаған жазбаларын айтуға болады. Сіздер білесіздер күлтегін білге қаған кім екенін білеміз ғой балалар. Бұл яғни шығыс түрік қағандары, яғни түрік қағанатының екіге бөлу нәтижесінде шығыс түрік қағанаты құрылады. Ол жаңа айтып отқан Моңғолия жеріне Орхон өзендерінің бойында болды. Оның қоныстанған жері сөйтіп білге қаған күлтегін кезінде өздерінің тасқа қашап кеткен жазба ескерткіштері еді. Одан кейін эпитафиялық, яғни қабірдегі жазу дейді, құпы тасқа жазылған жазу және дүниеден өткен адамдарға шығарылған жоқтаулар түрінде кесте. Бұл енді шынымен ақ бүкіл қазір Қазақстан орта азия жерінде кең таралған құпы тасқа жазылған жазулар. Жартастағы және құрылыстардағы жазбалары деп бөлуге болады. Жартастағы жазбалар кездесті. Одан кейін магиялық және ритуалды жазулар болып бөлінеді. Заңды құжаттар кесті, яғни әрбір мемлекеттің өзінің жазып кеткен заңды құжаттары жазба түрінде сақталды және тұрмыстық заттағы белгілер болып кездеседі. Осы
Bu yazmalar runalı yazılarımız sözü köне түркінің 38 әріптен тұратын 11-ші ғасырға дейін пайдаланып келген жаңағы айтып отқан көпілтегін білген алған көңілдік жырларында. Келесі өте ескі сол ертеректегі жазуларға жатқызамыз 8-ші ғасырлардағы Қорқыт ата кітабы. Яғни 8-ші ғасырда сыр бойында өмір сүрген тарихи тұлға, сіздер оны білесіздер, аты аңызға айналған күйші сазгер. Яғни мәшһүр жырау деп атаймыз. Кемеңгер философ. Ол Қорқыт ата адамзат баласына өлмейтін өмір, мәңгілік тіршілік іздеуші болып қалды. Оның шығармасы жартылай аңыз, жартылай шындық түрінде, яғни тарихи болып кездеседі. Ол Қыпшақ дәуірінің әдеби ескерткіші болып саналады. Оның көптеген күйлері қалды, өсиетті кітаптары қалды, ғибрат сөздері қалды, мақал мәтелдері қалды. Қорқыт ата мазары туралы да сіздерде түсінік бар, иә? Қызылорда облысында қазір орналасқан. Оның жаңағы қазіргі дейін айтылады, қасынан өтіп баратқан кезде мысалға ылғи да күйдің үні шығып тұрады дейді мазардан. Онда енді белгілі бұл туралы сізге мәлімет бар. Енді оны былай түсіндіреді екінші жағынан, яғни мазарды салған кезде жаңағы құбырлар, труба сияқтыларды, құбырларды салған кезде ол жаңағы желдің дауысымен белгілі бір әуен шығарады екен деп ғылыми жағынан да солай түсіндіреді. Ал екінші жағынан аңыз жағына келгенде мистикалық жағын айтқан кезде ол қорқыттың күйі әлі ойнап тұр деген мағынада айтылады, халық солай қабылдайды. Бұл да сол қарап отырсақ балалар, 8-ші ғасырдағы Қазақстан территориясын мекендеген, яғни оғыздар, оған дейінгі халықтар туралы бізге мәлімет береді екен. Оғызнама деп аты, одан кейін келесі осы туынды Оғыз қағанның эпосы, Оғызнама деп аталады, Оғыз қаған эпосы. Яғни бұнда түркітектес халықтардың ежелгі шежіресін аңыздар негізінде көркем баяндайтын эпостық шығарма. Оғыз қаған және Оғыз тайпа ұлысы туралы мәліметтер айтылады мұнда. Оғыз қаған деген адам болған, е, тарихи есім. Оның жаңағы басқарған елі, тайпасы, рулар туралы, Оғыз тайпалары көшіп қонуы, қоғамдық әлеуметтік өмірі туралы деректер жазылған. Және шежіре ретінде, аңыз шежіренің тарихи кейіпкері ретінде де Оғыз қаған айтылады. Келесі батырлар жыры десе де болады, бұл Алпамыс батыр жыры. Яғни жырда мұнда да талай заманның дүниетанымы шындығы қорытылып бірнеше кезеңмен жинақталған. Мұнда түрік қағандығы дәуірінде 5-7 ғасырда азаттық үшін күрестің сарындарынан бастап 17-18 ғасырдағы мынау қазақ халқының жауға қарсы шапқыншылықтары, қалмақтарға қарсы шапқыншылығына қарсы қаһармандық ерліктері жырланады. Осы Алпамыс батыр жырын зерттеушілер Жирмульский Алпамыс батыр жырында көне дәуірдің салт санасы, ғұрпы, неғұрлым айқын бейнеленген деп атап өтеді. Жалпы балалар, естеріңізде болсын, бұл эпостық жырлар бізге қандай маңызды дерек ретінде өте құнды. Себебі бұл эпостық жырларда жер су атаулары кездеседі, адамдардың есімдері, рулардың, тайпалардың есімдері кездеседі. Олардың сол ана жырларды оқып отырып қорытынды шығаруға болады, қай кезде қандай ел, қандай тайпа, қандай ру, қай жерді мекендеді және ол жердің аты қалай аталды деген қорытындылар шығаруға болады. Сондықтан да мұндай жырлардың бізде өлкетануда рөлі ерекше деп атаймыз. Енді жаңағы Қазақстан және Орта Азия жерінде таралған жазбаларға да қысқаша айтып кетсек, араб жазбасы, иә, оны да білесіздер. Яғни араб жазбасы Орта Азия мен Қазақстанда мынау араб шапқыншылығынан кейін исламдануға байланысты, мұсылман дінінің Қазақстан және Орта Азия жеріне таралуымен байланысты бұл жазуда кеңінен таралды. Медреседе, яғни діни мектептерде қолданылды араб жазуы. Бұл 19-ші ғасырдан бастап сол 1929-ға дейін өмір сүрді бұл жазба. Одан кейін араб тілі, одан кейін араб жазуы, одан кейін парсы тілдері айтып кету керек балалар, орта ғасырлардағы бұл халықаралық тіл болып табылады. Халықаралық тілдер. Яғни мынау жібек жолы арқылы батыс пен шығысты байланыстырған сауда қатынастарында осы жазудың кеңінен таралуына себеп болады. Және білесіздер, ирандықтардың мынау парсылардың
ежелгі заманнан бері мәдени ошақ ретінде аты мәлім болды. Онда жазба жақсы дамыды, соның да ықпалы болар. Бұл қазақ парсы тілі сол кезде халықаралық тілдер қатарына жатқызылды. Осы тілде шығыстық ғұламалары бізге белгілі әл-Фараби, Бируни, әл-Бируни, Фирдауси, Умар Хайям сияқты авторлар өздерінің еңбектерін жазып қалдырды. Келесі түрік тілі, жаңа айтқандай, бұл түрік тілінде Махмуд Қашғари, Әлішер Наваи, Әбілғазы хан, әл-Фараби да, Ұлықбек та, Қыдырәлі, Жалайыри, Баласағни, Ясауи да өздерінің түрік тілдерін осы тілде де жазған екен. Енді осы лекциямыздың үшінші сұрағы, жаңа мен өзі екінші сұрақты бірге қосып айтып кеттім балалар. Қазақстан халықтары мәдени өміріндегі орта ғасырлық оқиғалардың маңызы. Осылардан бастап айтатын болсақ, әл-Фарабиден бастаймыз. Әбу Насыр әл-Фараби. Бұл туралы сіздерге жалпы мәлімет бар. Екінші ұстаз атанған Аристотельден кейінгі әмбебап ғалым дейді, зерттеуші, ақын. Әл-Фарабидің философия, этика, логика, тіл білімі, әдебиеттану, музыка, тағы да басқа салалар бойынша жазған зерттеулері өте құндырлы саналады. Оны философиялық мақсаттардың бірлесуіне де көрсеттім. Енді бұны сіздер семинар сабақтарында әрмен қарай талдайсыздар. Өлкетанушылық рөлін көрсететін нелердің үзінділерін, жазбалардың, шығармаларын талдап беретін боласыздар. Данышпандығының жұмаржаны, ғылымдардың шығуы, философияны оқу үшін алдымен не білу керек, Аристотель еңбектеріне түсіндірме деген сияқты тақырыптарды көрсетіп қойды. Енді Жүсіп Баласағұн үйді білесіз, Баласағұн қаласынан шыққан 11-ші ғасырда Құтты Білік деген еңбегі негізгі идеясы төрт принциппен негізделген, яғни төрт қағидаға негізделген, яғни мемлекетті басқарудағы төрт қағиданы көрсетеді, иә? Әділдік дейді, бағдаулет болу керек дейді мемлекетте, сосын мемлекеттің басшысының ақыл парасаты, және халықтың қанағаты болуы деген сияқты принциптерді көрсетеді. Келесі автор Қожахмет Яссауи, Диуани хикмет еңбегі, яғни ақылдың кітабы деп аталады, ақыл кітабы. Адамзатты туыстыққа, бауырмалдылыққа, ізгілікке, имандылыққа шақырып, мұсылман дінінің шарттарын, Алланы тануының жолдары сияқты тақырыптарды қозғайды. Махмуд Қашғариді айтуға болады. Келесі түркі жазбаларының негізін түркі тілінде жазбалар қалдырған автор. Диуани Лұғат ат-Түрк еңбегі, яғни түркі сөздерінің жинағы. Енді бұл сөздік қана емес, бұл түркі араб сөздігі деп аталады, бірақ ол сөздік қана емес, ол сонымен қатар орта ғасырдағы түркілердің қоғамдық, рухани, ғылыми, мәдени, әдеби, саяси өміріне, көне тарихына, әдет ғұрпына, салт санасы мен наным сеніміне, тағы да басқаларға қатысты бағалы деректер мол жинақталған еңбек. Онда мақал мәтелдер, тұрмыстан жырлары, ғибрат сөздер, афоризмдер, бәдік, бақсы бөлімдері, бата тілек, жеті жүрі тағы да басқарлау, той бастар, жоқтау, ескерту сияқтылардың үлгілерді кездеседі. Ахмет Жүгінеді айтамыз келесі автор. Менің мына айтып отырғандарымды балалар YouTube-тан қараған кезде конспектілеп аласыздар. Оны мен сабақта да айтып жүрмін ғой. Жігері екі мысалға Қарахан мемлекеті кезінде өмір сүрген, иә, ақын. Оның Жүгінедің жаңағы дастанын зерттегендер Арат, Бертенс, барлық мал айтуға болады, тағы да басқа авторларды мен көрсетіп қойдым. Оның еңбегі әйгілі Ақиқат сыйы, яғни дидактикалық санда жазылған шығарма, қоғамдағы моральдық қоғымдар, мінез құлық, әдептілік, тілді тиіп ұстау, жомарттық, мейірімдік сияқты ізгі қасиеттерді көрсетеді. Яғни соның негізгі идеясы сол. Сүлеймен Бақырғани, яғни Бақырғани кітабы деп аталады. Бұл да Қожахмет Яссауидің философиялық, яғни ілімін жалғастырушы, сопылық бағытты ұстанған, соның кезінде жаңағы Яссауидің қағидаларын жалғастырушы шарт болып келеді. Сопылық дәстүрді мадақтау шығармасының негізгі идеясы адамгершілікке, адалдыққа, бауырмалдыққа үндейді. Гуманистік ой пікірді ислам діні қағидалары тұрғысынан баяндаған. Әбілғазы шежіре, Әбілғазының түрік шежіресі, яғни
Çejireli Türk деп аталады. Бертін келе қазақ халқы құрған рулар мен олардың халықтарының көне тарихы, тұрмыс-тіршілігі, түркі елін басқарған қағандардың өмірі мен қоғамдық қызметі туралы маңызды деректер саналады. Шыңғысханнан және оған дейін Шыңғысханнан бұрынғы және одан кейінгі дәуірлердегі Дешті Қыпшақ даласындағы Орта Азиядағы таяу шығыс елдерінде болған түрлі тарихи оқиғалар мен әртүрлі мемлекет қайраткерлері жүргізген саясаттың жылнамасы десе де болады. Ол түрік шежіресі 9 тараудан тұрады, 9 баптан тұрады екен. Біріншісі Құдай Тағаланың Адам ғалиассаламды жаратқанының баяны дейді. Екіншісі Моңғол хан және оның Шыңғысханға дейінгі ұрпақтары. Үшіншісі Шыңғысханның дүниеге келгенінің тарихы. Төртінші Үгедей қағанның және басқа да Шыңғысхан нәсілінің патша болғандарының баяны. Бесінші Шыңғысханның екінші ұлы Шағатай әулетінің Мауреннахр мен Қашқарда болғанының баяны деп аталады. Және келесі тарауларында көрсетіп отыр, мінекей Шыңғысханның кіші ұлы Толы хан нәсілінен Иран жұртында патша болғандардың тарихы. Жошы хан әулетінің Дешті Қыпшақта патшалық құрғандардың тарихы. Жошы ханның бесінші Шибан ханның әулетінің құрамында Қазақияда, Қырымда және Мауреннахрда патша құрғандардың тарихы дейді. Қарап отырсақ, 9-ші Жошы ханның әулетінен Хорезмде патша болғандардың баяны. Яғни бүкіл осы Шыңғысханның ұрпақтарының әулеттерінің басқарушыларының тарихын баяндаған еңбек. Және бұл алғаш табылған ғасыры 12-ші ғасыр екен. Тектер шежіресі. Қыдырғали Жалайырды сіздер білесіздер. Жәми хат тауарих деп аталады. Шежірелер жинағы 1602 жылы шықты, иә, оны білесіздер ғой. 14-16 жылдарда қазақ елінің ішкі сыртқы жағдайы, басқа елдермен қарым қатынасы, қазақ хандарының генеалогиясы, қазақ даласындағы саяси әлеуметтік оқиғалар баяндалады. Өте орта ғасырлық, өте маңызды бір деректі кітап болып саналады бұл еңбек. Одан кейін Мұхаммед Хайдар Дулати, яғни тарихи рашиди еңбегі, енді бұл еңбекті де сіздер білуіңіз қажет. Өз дәуірінің ғұлама ғалымы, тарихшы, сөз зергері, қоғам қайраткері. Ол мұның еңбегінде не айтады дейтін болсақ, қазақ хандығының қалыптасуы, одан кейінгі жетісу мен шығыс жетісу қыпшақта болған оқиғалар, Моғолстанның құлауы, феодалдық соғыстар, қазақтар, қырғыздар және өзбектердің сыртқы жауға қарсы күресі, соған қарсы күресте одақтасуы, оңтүстік және шығыс Қазақстанның әлеуметтік экономикалық жағдайы, орта ғасырлық Қазақстандағы жетісудің тарихи географиясы, қалалық, елшілік мәдениет сияқты сол орта ғасырлардағы барлық оқиғалар осы кітапта қозғалады. Яғни бұл шежіре екі бөлімнен тұрады, негізі екі дәптерден дейміз. Біріншісі Моғолстанда билік жүргізген хандар шежіресі, онда халық тарихы баяндалады, онда халықтардың тарихы. Екіншісі қазақ елінің, яғни қазақтардың көрші елдермен қарым қатынасы. Сондықтан да бұл авторлардың енді деректер мен тексерулерді тағы қарайсыздар. Сонымен қорытындылай келе бүгінгі дәрістен айтатынымыз балалар, Қазақстан және Орта Азияда пайда болған жазбалар, бірнеше жазбалар болды. Олар көне түрктік, хорезмдік, тоғлық, ұйғыр, араб, латын тілдерінде. Осылар қай тілде жазылса да, бір сыпырасының, әсіресе түркі жазбаларының, біздің тарихи өлкетанудағы маңызы зор екен. Жаңа айтып кеткен мен тоқталдым, түркі жазулардың ең ішінде қазақ жерін мекендеген халықтар жайындағы жазба ескерткіштері көне түркі жазбалары маңызды саналады. Яғни руналық түркі жазбалары. Оны біз руналық жазбалардың өзі үшке, территориясы бойынша үшке бөлеміз. Архон, Енисей, Талас бойында ескерткіштер. Мұнда жазылған жазбалардың барлығы да біздің Қазақстан территориясын мекендеген халықтар мен елдер жайлы мағлұмат береді екен. Келесі осы руналық жазбалар өзінің мазмұн жағынан бірінші топқа бөлгенін жаңа көрсеттім, иә, ол бөлінеді. Және қазақ халқына қатысты көне жазбалардың қатарында оғызнаманы айтуға болады, оғыз қағанның Қорқытта туралы аңызды айтуға болады, Алпамыс поэмасы. Ел мен бастыларын беріп отырмын бұл жерде. Одан кейін өте бір жоғары тағы да үлкен кезеңді қамтыған бұл орта ғасырлық авторлардың түркі, араб парсы, әсіресе түркі тілінде жазылған біздің авторлардың еңбектері. Әл фараби де бар, Ұлықбек те бар, Қыдырғали Баласағұнда бар, Яссауи де бар. Және бұл авторлардың кейбіреулері жаңа мен жоғарыда келтіргендей араб тілінде де өздерінің шығармаларын қалдырған екен. Сондықтан да бұл авторлардың еңбектерінің оқи отырып біздің өлкеміз туралы көптеген
мәлімет алуға болады. Семинар сабақтарында осылармен қарай жалғастырасыздар, талдайсыздар, деректермен жұмыс жасайсыздар. Енді дәрістің соңында студенттер сіздерге мынадай сұрақтар ұсынылып отыр. Бірінші, көне түрік жазбаларының ескерткішпен орналасуы бойынша көрсетіңіз, жіктеп беріңіз. Көне түрік жазбаларының мазмұнын сипаттай отырып өлке тарихындағы рөлін көрсетіңіз. Деректерді пайдалана отырып көне жазбалар шығармаларын талдаңыз. Орта ғасырлық араб парсы деректерінің тарихи өлкетанудағы рөлін көрсетіңіз. Және Мұхаммед Хайдар Дулатидің тарихи раши еңбегінің құндылығы неде? Осыны сізге түсіндіріп беруіміз қажет. Сонымен бүгінгі біздің дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.